Арман KZ, қош келдіңдер менің жаңа видеома. Короче, достар, бүгінгі видеода біз деген алдыңғы видеомда мен көптеген видеолар шықпай кетті, ренжімеңдер, достар, бір андай жағдайлар болып қалды, сол себептен. Короче, достар, бүгінгі видеоның темадан байқап тұрғандай, біз, әрине, скинді қалай тарту керегін үйрететін боламын, қандай күшті скиндерді тартуды үйрететін боламын. Ол себеп оны тарту үшін бірінші біз Play Marketке кіреміз және де HD скин деп жазамыз. Білетіндер де болса, білмейтіндер де болса, достар, HD скин деп жазамыз. И сосын ол бірінші тұрған басамыз. HD скин деп, и сосын мына бірінші ортада тұрғанды басамыз мынаны. И сосын бұл тартылғаннан кейін открыть деп басамыз дағыны. Сосын автоматически кіріп жібереді. Короче, достар, сосын осыған кіргеннен кейін, короче деген, осыған кіргеннен кейін өзіңіз қалай скин тартқыңыз келетінін көрсетейін. Бұл видео өте аз болып қалса, ұзақ болмаса, ренжімеңдер, достар. Достар, актив өте түсіп кетті, тез тез активті көтеріп тастасаңыздар, өте керемет болушы еді, достар. Менің Майнкрафт түсірген видеом аз актив жиналып жатыр екен. Егер де басқа да говорящий бен дегендерді мен түсіріп жібергенімді қаласаңдар, комментарийге жазыңдар, достар. Өйткені деген Майнкрафтта, в общем, қызық болмай қалған сияқты сендерге деген. Бізде қазір Wi-Fi ұстамай жатыр мынаны. И осыған кіресіңдер да, қазір загрузка жасайды, астындағы загрузканы, мына ана загрузканы жасайды. Одан соң сол загрузкадан кейін біз деген өзімізге скин, любой бір скинді ала аламыз. Ол үшін қалай десеңдер, мынандай бір чат болады, соған мен Гренни деп, мысалға, Гренни деп жаза саламын, өздерің білетін Гренниді жаза саламын. И сосын мына жақта Гренни неше түрлері шығады, өзіңе ұнағанын таңдап аласыңдар. Мысалға, маған біріншісі ұнап тұр, соны аламын. Және де үстінен басып, мына жерде скачать дегенді басасыңдар. Скачать деген, одан кейін в Майнкрафт немесе в галерея. Галереядан да редактировать етуге болады, бірақ сразу бір Майнкрафт дегенді бассаңдар болады, достар. Сол Майнкрафт дегенді басасыңдар, автоматически бір не болады, Майнкрафтқа кіргізіп жібереді. Ал кейбір кездерде мындай рекламалар болып қалады, жарнамалар, оны өздерің де білесіңдер, достар. Майнкрафтқа мен кіріп жатыр қазір деген, мынау бүйтіп, мінекей, достар, өйстіп өйстіп кіресіңдер. Короче, достар, тез тез жеткізіп тастайықшы 50 подписчикке. 31 май болды, достар. Сендер 25 майға дейін болып, хотя бы 25 май болмаса да, 5 маусымға дейін 50 подписчикке жеткізіп тастасаңдар, достар, өте керемет болушы еді, достар. Мен үшін ол деген өте керемет болушы еді, достар. Одан кейін астына идет сборка скина деп шығады. Сосын өзі кіргізіп жібереді өйстіп. Сосын сендер оның кіргенін күтесіңдер дағыны. Онымен кіру ұзақ болады, сондықтан кіріп болғаннан кейін қосатын боламын, достар. Короче, достар, кіргеннен кейін үстіде шығу керек импорт запущен деп. Менде, короче, сөйтіп шыққан болатын. Енді мына жерде ана гардеробный дегенге кіресіңдер, достар. Сосын барып бірінші, достар, бұның версиясын айтып кетейін. Бұның версиясы мына жерде тұр: 1.17 және де 41.02, достар, осы жерде тұрады. Сосын мынаған кіресіңдер, гардеробный дегенге. Одан кейін создать персонаж дегенді басасыңдар, достар. Создать персонаж дегенді басқаннан соң бұны кіргізіп жібереді. Сәл күткеннен кейін, достар, бұл ашылады. Создать персонаж деген менде деген сеть ұстамай тұр. Сосын ашылады. Сосын барып создать персонаж деген ашып болғандық, ашқаннан соң, короче, достар, ашқаннан соң барып мен қазір көрсететін боламын. Әзірше мынау ашқанға дейін күте тұратын боламын. Содан соң, достар, мына жерде приобретенный дегенді тұрады, өзіңнің сатқандарың деген. Короче, менде деген скин деген көп, өйстіп өйстіп астына түсіресіңдер, достар. Короче, проның, анау мынау деген скиндер, бәрінің скині бар. Өзіңе қалаған скинді атын жазып тауып алуыңа болады немесе былайынан ат жазбай ақ былайынан іздеулеріңе болады. Короче, өйстіп өйстіп астына түсіресіңдер. Хаги Ваги, бәрінің скині бар. Соңында, міне, міне, осы Греннидің мен тартқан скин тұрады. Сосын оны надеть дегенді басасыңдар. И сосын былайынан ойнай аласыңдар, достар. Көрдіңдер ма? Міне, мен деген Гренни болып ойнай аламын де. Короче, сөйтіп істей аласыңдар, достар. Достар, Том мен Джерри асыға күтіп жүрсіңдер, оны мен білемін. Бірақ та Том мен Джерриді түсу себебінде несінде қауіп, бір проблемалар шығып тұр. Сол себептен, достар, асыға күтіп, қатты тез тез шықсын, анау мынау деп несіңдер, комментарияға жазып, тез тез 50 подписчикке жеткізсеңіздер, мен деген сол кезде шығаратын боламын. Ал сіздермен болған мен, Аман Kz. Қош, сау болыңдар, достар. Видеоға ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңдер.